Қымбат достар, Алматы қаласы мәдениет пен апорттың ғана емес, әдемі сұлу қыздарымыздың астанасы. Тек қана қыздар, Алматы. Өтпейміз, өтеміз, өтпейміз. Өтеміз ол қыздар, ойындамаңдар, өтеміз. Мереке, қазылар арқасына, ұнамай қалсақ ше? Қазылар арқасына? Иә. Тобырлаған еркек командалардың ішінде жалғыз гүлге ұқсамасақ та әдемі қыздар. Біз ғана, сондықтан ұнаймыз. Мереке, ал халыққа ұнамай қалсақ ше? Оған үйреніп те қалдық қой. Бәрі керемет. Мереке, бәрі керемет. Бірақ жартылай финалдың сценарийін драма театрда жұмыс істейтін әйелге кім жаздырады? Мынау не мен үстіндегі? Мынау не? Мынадан кейін маған қыздар қалай қарайды? Уа-ха-ха! Соны шешіп тастасаң бүкіл таласайын деп тұр, бауыржақ деп. Е, сонда да менімен ақылдассаң болады ғой. Осы топтағы жалғыз еркек мен ғой. Онда мен кіммін? Е, Мереке, менің бүкіл елдің алдына еркекке тән емес киімді кигізіп позорым шығарғаның дұрыс емес сенің вообще. Одан қалса маған тура келмейді да. Ойбай, шеше салшы, шеше салшы, не болсын жа бұлғандалған болып? Қыздарға шеше беріңдерші. Бірақ сонда да Мереке, менімен ақылдасып... Мереке, Елдос, болды, қойындаршы, ұрыса бермеңдерші, сендер натүрінен біз финалды көрмейміз. Ал мен финалға шыққым келеді. Ал мен тойға шыққым келеді. Мереке, жоғары лигада жүргенімізге 4 жыл болды. Бір рет болсын финалдың дәмін сезікші. Қыздар, уайымдамаңдар, біз финалға өтеміз. Себебі мен кеше көріпкелге бардым. Көріпкел менің анам, ал мен анам үшін әрқашан чемпионмын. Ей, тәрбие көрмеген. Осындай маңызды ойында залдағы үш адамды күлдіргенге мәз боп тұрсың ба сен? И то біреу анаң. Әпше қалайсың, жақсы. Міне қателік. Наларың көздерінде үрей бар. Сен қыздардың барлығын қорқытып тастағансың. Артурша айтып алайын. Сен қорқытып тастағансың наларың барын, білесің ба? Мына саған сөйлемейді. Анау вообще көрмейді сені. Мына Береке десе дірілдейді. Айналайын-ау, финалдың кілті, финалға деген идея осы қыздарда шығар, бір ауыз сұрауға болмай ма? Болады, көрейік ал. Финалға өтуімізге не керек деп ойлайсың? Күлкілі әзілдер керек сияқты деп ойлаймын. Сені командаға кім алды? Ешкім. Онда не істеп жүрсің? Бара берсең бола ма не? Құлай берсең болады. Рас па? Мен бұл күннің келерін білгемін. Мен бақыттымын ғой. Біз тәуелсіз елдің ұрпақтары зайырлы мемлекетте тұрып, қалайша финалға шықпасқа. Бізде жалған патриотизм толып жатыр. Сондықтан рахмет сізге әпше. Қалай? Бірдеңе бар ма екен? Жоқ. Жоқ па? Онда менің ойымша бұл топқа қыздардың логикасы жетіспейді. Мен өмірімде қыздардан қанша рет жоқ деген жауапты естідім, бірақ ешқайсы тіке бетіме айтпаған. Басқаша жетісетін болған. Арай, хабарлаш. Құрметті қыздар, жігіттердің көздеріне тіке қарап жоқ деген сөзді айтпаңыздар. Ол сөзді басқаша да жеткізуге болады. Мысалға? Мен медакадемияда бірінші курста ақыл бөлімде оқимын. Мен жетісайдан, бізде қалмал доллармен. Мен қалаға жігітпен жүру үшін емес, сабақ оқу үшін келдім. Елдос, сен сондай керемет жансың. Барлық жігіттер сен сияқты болғанда ғой. Сен нағыз досың. Бауырса сен! Бауырса мен айтты. Сол жоғыңды қазір бар ғой. Басыңа қадақ қойым, өмір бақи жоқ болып жүретін түсің ба? Идея қалай? Күстекен маған ұнады. Негіз сенінде бір нәрсе шығады екен ғой, ә? Жалпы біздің командаға келіп, менен біраз нәрсе... Онда мен кеттім. Қаға? Қаға бір-екі нәрсе шығарып тастайын. Ой болса, ақтық мәре үшін шайғаста. Еркектердің ойымен жүріс көретін тек қана қыздар, біз кеттік. Have a nice day! Тарихи хоқма, қыздар университеті, яғни сіз білетін женпи мен амазонка қыздарының кездесуі. Мәә, сонда сендерлері кәнде тура біскінде олма не? Жігіттер болған жоға? Мәә, ойлаш. Себебі біз еркектер сізде өмір сүрге болатын дәлелдегіміз келді. Иә, бізге де жігіттер қарамай қойса үсіп сылтаулататынымыз бар андасында. Одан соң,
бізге бірде бір еркекті жақындауға батыл жетпейді. Негізі мен боянып тұрмын ғой. Маған да негізі анау мынаудың батыл жете бермейді негізі. Ана жақтағы әпше денсаулығы мық деген, е? Оң қасында мен кәдімгі деген ғой. Не ол? Одан соң сіздер неге тарих парақтарынан бірден жоқ болып кете салдыңыздар? Бізге жігіттер қарай бастады. Сіздерге жігіт, сізді қоя тұрмын, сізге болды, біздің болашақ жарқын екен ғой кәдімгідей, е? Мереке, түш, бір минут. Мынау кім тағы? А, сіздерде ана кир деген болған еді ғой, е? Бұл да сол сияқты басы кетейін деп жүрген біреу ғой. Құрметті достар, сіздер ойлайтын шығарсыздар, неге осы қыздар бір саяси әзіл саясат туралы айтпайды деген деп. Біз еркектердің ісіне араласпаймыз. Еркектер өздерінің дыңқ-дыңқ атқарса болды, бізге еліміз аман, жұртымыз тыныш болса болды. Тек қана қыздар командасы Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінің басшылығына алғыстарын айтады.